Мал базарындағы заңсыздық. Батыс және оңтүстік Қазақстаннан әкелінетін төрт түліктің кейбірінің құжаты жоқ. Бұл малдың дәрігерлік тексеруден өтпегендігін және дезинфекциялау жасалмағанын айтады. Мал базарда Орал қаласынан әкелінген сиырлар көп, бағымы да жақсы болғаны малдың сиқынан ақ көрініп тұр. Алайда малдың ауру не сау екені белгісіз. Себебі ешқандай құжаты жоқ, ал заңды тұрғыда союға шыққан зеңгі баба төлі алдымен мал дәрігердің қарауынан, сосын арнайы залалсыздандырудан өту. Бірақ заң талаптарын орындап жатқандары аз, оған дәлел мал базардың өзінде 14 заң бұзушылығы анықталды. Осы көлемде соғым жедел алдын алу шаралары болып отыр, ішкі істер органдарымен бірігіп. Осы шаралардың жұмыстарының барысында Қазақстан Республикасының ветеринария туралы заңының 14-22 статьяларының талаптарын бұзу жағдайлары кездесіп отыр. Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің 453 бұйрығының, 587 бұйрығының қағидаларының орындалмай жатқан байқалды.